қызылорда облысында мемлекеттік қызметшілердің штаттық саны биыл 330 орынға қысқарған қазір аймақтағы мемлекеттік мекемелерде 3345 адам еңбек етеді жыл аяғына дейін штаттағы орындар қайта сүзгіден өтіп қысқарту әлі де жалғасуы мүмкін бүгінде мемлекеттік қызметшіге қойылатын талап жоғары Бұлтыр агенттік өкілдерімен аталған салада 665 заң бұзушылық анықталған ал облыстық әдеп кеңесінде 61 мәселе қаралған соның ішінде 10 лауазым иесі тәртіптік жауапкершілікке тартылса өрескел құқық бұзғандар да жұмыстан босатылған